бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы маралдың қанынан жасалған дәріні ішуге болады ма оның пайдасы қандай бүгінгі видео сол жайында болмақ жалпы дінімізде аққан қан нәжіс болып саналады сол себептен аталмыш қан дәрі жасалу барысында химиялық өңдеулерден өтіп өзінің табиғатын өзгертпей сол күйінше қан ретінде сақталған болса оны емі ретінде қолданбаған дұрыс әрине оның қаншалықты өзгеріске ұшырайтындығы лабораториялық зерттеуді қажет етеді бұнымен қатар жалпы харам қоспалар қосылған дәрілер хақында айта кету керек харам нәрседе шипа бары білінсе әр одан өзге дәрі табылмаса онда қолдануға рұқсат телінеді. яғни yani, харам нәрсе араласқан дәрілерді өзге ем болар дәрілер табылмаса табылған күннің өзінде әсері анадан өте баяу екендігі анықталса мәжбүрлі себепті қолдануға рұқсат етіледі дейді ислам kz сайтында бұғы мүйізі ер қайратын арттыруға қалай көмектеседі дәрігердің айтуынша табиғатта 22 түрлі амин қышқылы кездессе маралдың мүйізінде 18 түрі бар жалпы маралдың мүйізін жылына екі рет кесуге болады бірақ екі рет кессең олар жүдеп кетеді мүйіздер 10 15 см сантиметрдей өскен кезде кесіп алынады ветеринардың айтуынша маралдың мүйізінде жам болмайды сәйкесінше оны кескен кезде еш ауырмайды мүйізді кесер кезде жануарды қуып қорада ұстайды тек сол себепті ғана олар күзеліске түсуі мүмкін егер тырнағымызды түбінен алып тасасақ, ауыратын секілді тура сол сияқты мүйізді де дұрыс өлшеп кесте ауырмайды мүйіздің түбінен екелі қалдырып кесіледі қазақстанда бұғы мүйізі пантамен емдеу кең танымалдылыққа ие болып келеді сонымен бірге бұғы өсірумен айналысатын фермаларда саны артып бара жатыр алайда мамандардың айтуынша панта алудың бұғыларға еш зияны жоқ жаңа туған бұғы төлінің салмағы 6 келіге жетеді ал ересек ірі бұғыларының салмағы 300 жүз килограммға дейін жетеді шұбар бұғылар екі жеңіл тартады панта жас бұғы мүйізі шеміршек тәрізді нәзік мүйізді оңай кесіп алуға болады мамандардың айтуынша мүйізін кескен кезде бұғылар ештеңе сезбейді өйткені онда жүйке талшықтар жоқ пантадағы емді қасиеті бар сұйықтықты осылайша ағызып жинақтайды қан араласқан сұйықтықты абайлап стаканға құйып алады туристер бұл сұйықтықты бірнеше мың теңгеге сатып алып ішеді олардың айтуынша дәмі айранға ұқсас мүйізін кесіп алған соң жануарды қоя береді ол орманда емін еркін жайылып жүреді шығыс медицинасы бойынша панта ер қайратын қалпына келтіріп қуатын арттыру мақсатында пайдаланады ал сіз бұған қалай қарайсыз төменде өз ойыңызбен бөлсе кетіңіз сіз қабылдап көрдіңіз бе денсаулығыңыз мықты болсын